Біздің елде ірі қалалардың өзі 28-ден асады. Ал сонымен қатар ауылдық және аудандық шағын елді мекендер бар. Алайда осы үшеуінің біреуіне болсын барып көрдіңіз бе? Не болмаса, аса бағалы мұражай экспонаттарының қайда сақталғанын білесіз бе? Не болмаса, еліміздің ең биік болып саналатын ғимараттар қайда орналасқанын жұрт біледі ме? Біздің түсірілім тобымыз бүкіл Қазақстанның түпкір-түпкірін шарлап, назарларыңызға тек ең қызықты да таңғаларлық дүниелерді тауып көрсетуге дайын. Ерекшеліктері мен айырмашылықтарына қарамастан, біз үшін барлық қалалар алып. Балалар, сендер қандай ауданда тұрасыңдар? Шу ауданда. Қандай ауылда тұрасыңдар? Шу ауданда. Бала тілі бау. Дарқандала бағдарламасының түсірілім тобы Шу ауданында. Балабақшаның ашылуының өзі бәйтерек аталуы тәрізді аса мәнді. Мұндай қуанышты оқиға Қонаев атындағы кенттегі 2013 жылдың тәуелсіздік күні қарсаңында ұйымдастырылып отыр. Қонаев ауылында қазіргі таңда 6000 адам бар, халық тұрады. Қазір енді 306 шаруа қожалығы бекітілген біздің ауылда. Балабақшаның пайда болуын тұрғындар 2 жыл бойы күткен болатын. Алайда ол кентте осындай мекеме болмады дегенді білдірмейді. Жаңа ғимарат салынбай тұрып та, ескі ғимараты бар еді. 2011 жылы Шу аудандық акиматымен, ол кезде Жабағиев Қожахан Көкірікбайұлы аудан әкімі болған, меморандумға қол қойып, Қазақмыс корпорация деген 100 орындық балабақша, солармен солардың демеулерімен 100 орындық балабақшаны осы бізге соғып беріп отыр. 164 миллион 500 мың теңге бөлінген ақша. Қазір Қонаевтықтардың жаңа ғимараты іші лық толып, жұмысын қызу атқаруда. 37 балабақша қызметкерінің бақылауында 100 бала. Біздің балабақшада 6 топ бар. 2 бірінші кіші топ, 2 екінші кіші топ және 2 ортаңғы топ. Бірінші кіші топ алғашқы қадам бағдарламасымен жұмыс істейді. Екінші кіші топпенен ортаңғы топ, олар зерек бала бағдарламасымен жұмыс істейді. Бәйтеректігі жұмысшынен хореограф, ағылшын тілінің мұғалімін тауып, психологпен жан дүниеңді атқарып сөйлесуге болады. Және бұл ауыл әкімшілігінің сөзінше, таяу мерзімге жоспарланған соңғы әлеуметтік жоба емес. Шу ауданының әкімшілігімен, демеуімен ауылға мәдениет үйін салсақ па деп отырмыз. 300 орындық. Әлеуметтік маңызы бар істер тізімі бұнымен бітпек емес. Бұл тізімді толықтырып тұрған тағы бір нысан Шу ауданына қарасты Бәйдібек кентінде де бар. Үстіміздегі жылдың наурыз айында Бәйдібек ауылының оқушылары жаңа мектепке ауысып, қоныс тойын тойлайтын болады. Жүзелі оқушы оқитын мектепте 18 оқу бөлмесі бар. Мынау ұстаздар бөлмесі. Сонымен қатар акт залы, спорт зал, кітапхана, асханаға дейін қарастырылған. 100 мектеп, 100 аурухана мемлекеттік бағдарламасы аясында Бәйдібек кентіндегі жаңа оқу орнының ғимаратының бір жылдың ішінде салып бітірген. Бөлмелердегі жөндеу жұмыстары соңына жеткізіліп, іші тіпті жиһаздандырылып та үлгерген. Мұғалімдер өз жұмыс орындарын көріп, мәз-мейрам болып сүйсініп отыр. Заманға сай мектеп болайын деп жатыр. Бұл біздің енді физика кабинетінде, химия кабинетінде, спорт залымызда барлығы өзіміздің ең жағдайдың барлығы жасалған мектептің ішінде. Биылғы оқу жылының соңына дейін де болжап отырған жаңа парталарға отыратын балаларды қосу ғана қалып отыр. Бұрынғы мектептен көшетіндеріне оқушылардың өздері де шексіз бақытты көрінеді. Мынау ескі мектеп қирап біткен болатын. Жағдай 2 толық 2 кейбір уақытта 3 сменмен оқитын болатынбыз. Енді қазіргі уақытта бірақ сменде оқитын болдық, бірақ мезгілде. Он екі мың шаршы километрді алып жатқан Шу ауданының аумағына 98 мың адамды емін-еркін сыйғыза алады. Ал әкімшілік орталығы Төле би ауылы болып табылады. Өнеркәсіп аясында үдемелі индустриялық инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы бойынша Шу қаласында жаңа үлгідегі тепловоздарын жинап шығару жобасы іске қосылған. Сонымен қатар тасөткел су электр станциясы, сұйық май өндіретін зауыт және мұнай өңдеу зауыттары қолданысқа берілген. Әлеуметтік экономикалық дамытуды көтеру мақсатында Шу маңында Тараз химиялық паркі жобасын іске асыру жоспарланып отыр. Бұл жоба шеңберінде жергілікті шикізаттан алынатын химиялық өнімді өндіріп экспортқа шығаратын 15 зауыт іске қосылады деп күтілуде.
Ал мындагы ири жана усак мал өсүрүү шаруашылыгы ет, сүт жана жүн өндүрүп отур. Биртиндеп жылыжай көкөнүс шаруашылыгы да сенге айналууда. Жалпы Жамбыл облусун алатын болсак, ауылдардан осындай кишигирим шаруа кожолуктарын көп деп кездестирүүгө болот. Ауылдын тургундары кымбат озык технологияны сатып алуунун ордуна өздөрү кол менен сокканды жөн санайды. Мынау жылыжайдын багасы азды көптү 1 миллион теңге. Айтпақша, мұндай жылыжай өзін тез ақтайды деп сендірді шаруашылық басшысы. Сондай-ақ ол өзінің 4 жылдық қызанақ бизнесінің өзге де құпияларымен бізбен бөлісті. Бастапқыда тұқымды көршілес оңтүстік Қазақстан облысынан сатып алып әкеліп отырған. Алайда жолда өсімдіктің тең жарымы өліп, шығынды көбейтіп, есесіне тағы да өзінің құнын арттырып отырған. Содан бастап мұндағы жергілікті кәсіпкерлер тасымалдаудан бас тартқан болатын. Жергілікті базар сөрелерінен оңай табылатын егістік тұқымдарды өздері сатып алып, енді өздері жемісін көруде. Менің қолымдағы қызанақ көшеттерін 1-2 күннен соң жерге отырғызады. Бір түптен 4-5 килограммға дейін қызанақ алынады. Ал мына тұрған жылыжайдан бір жыл ішінде 10 тоннаға дейін өнім алу жоспарда бар. Жасанды жылыжайлар орын тепкен жер аумағының жалпы өлшемі 64 жүздікті құрап отыр. Жылына мұнда екі өнім түрін жинайды. Үшіншісінде жинауға болар еді. Алайда қызанақтар әрқайсысының жеке бақшаларында өсірілгендіктен қызанақтарға деген сұраныс жазды күні өте аз болады. Округтегі бәсекелестердің жоқтығы бір кездері жергілікті кәсіпкерлерді жылыжай шаруашылығын бастауға мұрындық болған еді. Алайда бүгінгі таңда олар жаңа көкөніс өсірушілердің келуіне дән риза. Облыстағы қызанақ өндірісінің көлемі неғұрлым көп болса, көтерме саудагердің жергілікті өніміне деген қызығушылық соғұрлым жоғары болмақ. Қызанақ өндірісінен өзге мал шаруашылығы да белсенді түрде дамып келеді. Мұнда барлығы 2000 қой, 250 бұқа, сондай-ақ жемдеуде тұрған 198 сиыр бар. Бұл бұқалар неден басы неден келген? Петропавлдан келген бұлардың жаңағы аналық бастары. Вообще 200 бас аналық бас алып келгенбіз Петропавловскийден. Содан қазір төлдеп мына 1.5 жасар болды мына бұқалар. Соның балдарын мен ат көрімде ұстап отырмыз ғой. Енді ауданда көлемінде де алматы бар. Одан қалса мына Россияға да шығарсақ деген ойымыз бар бүгін. Шу ауданы Жамбыл облысының оңтүстік шығысында жайғасқан. Шу қаласы орналасқан бұл аудан Тараз қаласынан 260 километрде және аудан орталығынан 8 шақырым жерде жатыр. Шудан шығып біздің өзінің ерекше жаңашылдығымен қызықтырған пунктке жол тарттық. Солардың бірі тас өткел су электр станциясы. Құрылысы былтырғаны біткен станцияның қуаттылығы 9-дан астам мегаваттқа тең. Бұл жоба аймақтың жасыл экономикасын дамытуына бір қадам жасап отырған жоба. Оны іске асыруға шамамен 1,5 миллиард теңге қаржы жұмсалған. Инвесторлардың есебі бойынша бұл жоба өзін тек 6 жылдан кейін ақтамақ. Облыста жеке электроэнергиясы облыс қажеттілігінің 40% жабатын осы тектес тағы да бірнеше нысандарды іске қосуды жоспарлап отыр. Ал мынау мінекей ауысымына 20 келушіге қызмет көрсететін екінші медициналық амбулатория. Бұл емхана қазіргі заманға сай жоғарғы технологиямен жабдықталған. Ауылдың аймағында тұратын 4000 астам тұрғын осында келіп тексеріліп, аурудың алдын алуға толықтай мүмкіндіктері бар. Осы сәтті пайдаланып, мен де тексеріліп шығуға бел будым. Саламатсыз ба? Жаңа ғимарат алғашқы қабылдауға 4 орындық күндізгі бақылау және акушер-гинекологиялық кабинетке арналған кең бөлмелермен жабдықталған. Сондай-ақ мында зертхана, дәріхана және міндетті зарарсыздандырылған блок жұмыс істеуде. Көңіл күй тамаша. Өткені дәрігерлердің айтуы бойынша менің денсаулығым 100%-ға сау. Ендеше осындай көңіл күйде Дархан Дала бағдарламасының түсірілім тобы өз сапарын жалғастырады. Ал біз сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Аман, сау болыңыздар.